Ирактың 11 қаласында ланкестік әрекет болып 60-қа жуық адам қаза тапты. 16 жарылыс пен қарулы шабуылдардың бір мезгілде болғаны қауіпсіздік күштерінің жұмысын қиындатты. Соңғы түскен ақпарға қарағанда Бағдат қаласынан 300 шақырым жерде орналасқан Амара шаһарындағы ахуал өте ауыр. Ал Эд-Дюджейл қаласында содырлар үкімет әскерінің базасына оқ жаудырған. Ондаған адам жан тапсырды. Теракт үшін жауапкершілікті әзірге ешбір экстремистік топ өз мойнына алған жоқ.